Құрметті ағайындар, байлық байлық емес. Бірлік байлық. Біздің тыныштығымыз байлық. Біздің ынтымағымыз байлық. Сондықтан да біз бұндай лаңкестікті қатаң айыптаймыз. İslam'da bunda nerse yok. İslam'ın atına kır keltirip, İslam'ın atını jamılgan bunday zalim din buzarlarga, yel buzarlarga jol bermeyimiz kajet ağayındar. Bu bizdin din bası, bas mufti Ержан Қажы Малғажыл Хазреттин үндеуі барлык минберлерде бүгінгі жума күнінде barlık minberlerde soñğı tüyin üretinde osının ayıp ekendigin İslam dini bunu quptamaytındigin elimizdi halkımızdı albışlıkke birlikke şaqırık ekendigin tapsırma kelgen bolatın bizdin bastı baylığımız bibitçiligimiz bizdin bastı baylığımız bizdin birligimizde tınıştığımızda tarih kuva қаншама ел осындай бүліктің арқасында ұлдары құл болып, қыздары күң болып тарих бетінен жойылып кетті. Бізге бұл қажет емес. Сан ғасырлар бойы ажалықты аналарымыз көз жасы менен, ақсақалды бабаларымыз батасы менен, батырларымыз білектің күшімен, найзаның ұшымен осы еліміздің сақталуы үшін, тәуелсіздігі үшін қанын төкті, барын төкті. Енді осы тәуелсіздігімізді қолдан келгенше жіберіп алмай, бірлігімізді, ынтымағымызды сақтайық. Төртеу түгел болса, төбеде келеді, алтау ала болса, ауызда кетеді дейді. Сондықтан да бұндай лаңкестікке, бұндай дінбұзарларға жол бермеуіміз керек. Мына осы қайғылы оқиға себепкер болған лаңкесті түбегейлі біз қатаң айыптаймыз. Елін жерін қорғаған қаза тапқан марқұмдардың отбасына жанұясына көңіл айтамыз, сабырлыққа шақырамыз. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, тәуелсіздігіміз баянды болсын.